Ассалому алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбылұлы және сурдо аудармашы Самал Нұрым. Оралда 9 жасар бала көлік ұрлап мініп кетіп, жол апатына түсті. Зардап шеккендер жоқ. Оқиға кеше кешкісін Саяжай кентінде болды. Жүргізуші көлігін аулада ашық қалдырған. Мұны байқаған балақай сол бойда темір тұлпарды тізгіндеп кете барған. Көп ұзамай ол Лада Гранта жеңіл көлігімен соқтығысады. Автокөлікке зақым келгені болмаса, адамдар дін аман. Үйде көбейту кестесін жаттап отырған баламның көшеге қалай шығып кеткенін сезбей қалдым, дейді әкесі. Сондай-ақ ол механикалық басқарудағы көлікті жүргізуді өзі үйреткенін айтады. Қызылордада жыл басынан бері 5 мемлекеттік қызметші жұмыстан шығарылды. Оның екеуі сыбайлас жемқорлыққа жол беріп, заң бұзса, екеуі тәртіптік теріс қылық көрсеткен. Ал бір қызметші ешқандай себепсіз 3 сағаттан астам жұмыста болмаған. Сондай-ақ мемлекеттік қызметке үміткерлердің тест тапсыру деңгейі төмен. Биыл бірінші жарты жылдықта іріктеудің алғашқы деңгейінде 1414 адам қатысып, соның 515-і ғана шекті мәннен жоғары нәтижеге ие болған. Яғни тест тапсырушылардың 3-тен 1-і ғана білімін дәлелдеген. Мемлекеттік қызметке кіруші үміткерге қойылатын бірінші талап, бұл бірінші кезекте оның заңдық нормативтік актілерді білу деңгейі және оның құқықтық сауатының жоғары болуы. Қазір 34% көлемінде тұр. Бұл енді өткен жылмен салыстырғанда 1,5%-ға төмен. Дегенмен де құқық қорғау саласына тест тапсырған азаматтардың тесттен өту деңгейі жылдан жылға жоғарылап келе жатыр. Яғни 48%-дан асып отыр. Ақштың Нью-Йорк қаласында 3 қазақстандық ұсталды. Бұл ақпаратты сыртқы істер министрлігі растап отыр. Америкалық полиция оларды көлік саудасы арқылы алаяқтық жасаған ірі қылмыстық топтың құрамына кіреді деп күдіктеніп отыр. Ұсталғандардың үшеуі де әйел. Бірі 1994, екіншісі 1991, ал үшіншісі 1970 жылы туған қазақстан азаматтары. ақштың әділет министрлігінің мәліметінше, үшеуі де Нью-Йорктың Бруклин ауданында тұрып келген. Тергеудің болжамы бойынша олар ресей, гүржі, әзербайжан, Латвия, Украина, ақш және Түркия азаматтармен бірлесіп, көлік сатылатын туралы жалған жарнама орналастырып келген. Ол үшін арнай фирмаларда ашып қойған көрінеді. Сатып алушылардан автомобиль үшін кепіл ақы алысымен олар ізін суытып жүрген. Осылайша 4,5 миллион доллар көлемінде ақша түсірген. Біздің азаматшалар қымбат автокөлік сатамыз деп жарнама береді. Сосын алдын ала ақшасын алғаннан кейін телефондарын өшіріп тастайды. Біздің 3 азаматша бірнеше жыл болды, Америка Құрама Штаттарында өмір сүріп, жақын арада бірінші сот болады, сол соттың барысында белгілі болады, қандай күдік табылатыны. Италияның Болонья қаласында 2 жүк көлігі соқтығысты. Полицияның мәліметінше апат кезінде бір адам қаза тауып, 60-ы жараланған. Біріне бірі түйіскен жүк көліктерінің бірі автомобильдер тиеген болса, екіншісінде жанғыш заттар болған. Апаттан кейін өрт танып, жарылыс болып, жүк көліктері соқтығысқан көпірдің бір бөлігі құлады. От көпірдің астындағы машиналар паркіне тарап, ондағы бірнеше жеңіл көлікте өртеніп шарылған. Қазір полиция апат болған жолдың бөлігін жауып, тергеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Калифорнияның солтүстігіндегі орман өртінің аумағы 114850 гектардан асты. Тілсіз жау осы америкалық штаттың тарихындағы ең алапат өрт болып отыр. Президент Дональд Трамп Калифорнияда төтенше жағдай жариялап, оттың таралуын тоқтату үшін ағаштарды кесу қажеттігін алға тартты. Бір апта ішінде өрт Лейк және Мендосина округтарының айтарлықтай бөлігін жарпыған. Жалын 70 тұрғын үйді күлге айналдырып, енді 11000 ғимаратқа қауіп төндіріп тұр. Қазір штатта аумағы әртүрлі ондаған өрт ошағы тіркелген. Бұл жерлерден ондаған тұрғын қауіпсіз жерге көшірілді. Илон Масктың SpaceX компаниясы орбитаға байланыс спутнигін ұшырды. Telkom 4 атты аппарат ақштың Флорида штатының Канаверал мүйісінен соңғы үлгідегі Falcon 9 зымыран тасығышымен жіберілген. Ал операция аяқталғаннан кейін ракетаның бірінші сатысы Атлант мұхитындағы платформаға қонды. Орбитаға шыққан спутниктің салмағы 5,8 тонна. Ол 15 жыл бойы оңтүстік шығыс Азия елдер аумағына белгі таратып, ескірген Telkom 1 құралын алмастыра. Спутник ұшырылған кезде ауа райы қолайлы болып, операция ойдағыдай өткен.
Бейнебақылау камералар арқылы анықталған жол ережесін бұзу дерегіне салынған айыппұлды енді жеңілдікпен төлеуге болады. Ескерту алған сәттен бастап 7 күннің ішінде төленсе қарыздың 50% ғана қайтарылады. Мұндай жеңілдік бұған дейін инспекторлардың өздері толтырған хаттамалар ғана берілді. Қазір тәртіп сақшылары ескертулерді жүргізушілерге борышкер жедел алдын алу шарасы аясында жол үстінде таратып жатыр. Толығырақ Оңғар Алпысбайұлы. Осы жерден шамамен 300 метр қашықтықта сергек бейне камерасы орнатылған. Ол жолдан өскен барлық көліктердің мемлекеттік нөмірін тексеріп, егер көлігесін төленбеген айыппұлдары болса, осы жерде тұрған инспектордың қолындағы планшетке хабарлама жібереді. Сәйкесінше инспектор сол көлікті тоқтатып, иесіне айыппұлының бар екендігін ескертіп, хаттамасын қолына шығарып береді. Инспекторлардың 80%-ның қолында осындай планшет бар қазір. Қаланың әр жерінде орналасқан 1260 камера күніне 4000-ға жуық жол ережесін бұзу дерегін анықтай. Біз күнде 20 шақты уведомление жазамыз, 20 водителге, жүргізушіге. Басында тоқтататын машина, үштен көп болса, соларды тоқтатамыз. Себебі сол, осы 1-2 нарушение машина болса, олар көп. Ал өзгесі қазпошта және СМС хабарламалар арқылы айыппұлы туралы хабарламалады. Күніне шамамен 2500 адамға айыппұлының хаттамасы жіберіледі екен. Камера будет очень много. Астана қаласында бейнебақылау камералары өте көп болады. Мәселен, аптасына біз 20 жерге жаңа камера іліп жатырмыз қазір. Қаланың ішіндегі барлық қозғалыс біздің назарымызда болады. Сондықтан жүргізушілерге жол ережесін сақтап жүруге кеңес берем. Сергек камералары орнатылғаннан бері Астанада жол көлік оқиғасынан қайтыс болғандардың саны 20%-ға азайған. Ал осы борышкер сияқты алдын алу шараларымен берілген жеңілдіктер салынған айыппұлдардың төлену көрсеткішін біршама арттырады дейді мамандар. Оңғар Алпысбайұлы, Еркінжан Керімжан, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Философ, ақын, тарихшы, Қызыл империяның құрбаны болған Шәкәрім Құдайбердіұлының өміріне қатысты тың деректер анықталды. Семей қаласындағы Абай кітапханасының қызметкерлері ақынның тұрмысы, мал мүлкі жайында жазылған мағлұматтарды жария етті. Бұл деректер 1914 жылғы статистикалық бөлімнің ауыл шаруашылығына шолу басылымында жазылыпты. Бұл Семейдегі Абай кітапханасының сирек кітаптар қоры. Мұнда 4500-нан аса кітап сақталған. Олардың арасында тіпті осыдан 300 жыл бұрын жазылғандары бар. Таяуда мамандар 1914 жылғы статистикалық бөлімнің ауыл шаруашылығына шолу мағлұматтарынан дала ойшылы Шәкәрім Құдайбердіұлының шаруашылығы дәулеті туралы жазылған деректерді жариялады. Онда ақынның елді мекеннен 200 шақырым жердегі Жылқайдар деген қыстақты мекендегені туралы жазылған. Сондай-ақ мал саны туралы да мәлімет келтірілген. Қол астында ірі қара малының өзі бір шама екен, жылқы малы 100-ден артық бар екендігі, сонымен қатар тіпті ұсақ қой малының өзі 385 бас деп көрсетілген екен. Белгілі ғалым Тұрдықұл Шаңбай Шәкәрім энциклопедиясының авторы. Алдағы күзде кітаптың екінші томын жарыққа шығармақ. Бүгінде ол Шәкәрімнің ар білімін зерттеуде. Халқына, жұртына қызмет ету білімнен емес, мінезден дейді. Бұл не деген сөз? Осы жағынан қарасақ, бұл Шәкәрімнің ар білімімен үндеседі. Осыны ғылым ретінде қалыптастырған, тіпті адамзат ақыл ойының ортасында бұл Шәкәрім. Шәкәрім оған ар білімі деген ат қойған. Соңғы деректер Шәкәрім танушы ғалымдар үшін құнды дүние болмақ. Кітапханашылар мәліметтердің болашақта электрондық үлгіге көшірілетінін айтады. Дала ойшылының 160 жылдығы осы айда Семейде және туған жері Абай ауданында аталып өтілмек. Нұргүл Ахметова, Рыскүл Мадвасова, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Семейден. Биылғы оқу жылында еліміздегі оқушылардың 75% жаңартылған мазмұн бойынша білім алады. Бұл туралы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев үкімет отырысында мәлімдеді. Министр өткен жылы 1-ші, 2-ші, 5-ші және 7-ші сыныптар жаңа оқу бағдарламасына көшкенін еске салды. Ал биылдан бастап осы жүйеге 3-ші, 6-ші және 8-ші сыныптарды ауысты. Ерлан Сағадиев жаңа бағдарламаға қажетті оқулықтар сараптамадан өтіп, басылып дайын тұр деп сендірді. Мектепке дейінгі біліммен қамтуда деңгейі де
көңіл көншітерлік 93% деді министр. Оған балапан бағдарламасы оның ішінде жан басына қарай қаржыландыру үрдісінің үлкен септігін тигізген көрінеді. Сондай-ақ электрондық үкімет пен е-әкімдіктің арқасында 25 қала мен 6 ауданда балабақшаларға электронды түрде жолдама беру жүйесі іске қосылған. Білім және ғылым министрі жаңа оқу жылына мұғалімдер сақадай сай деп отыр. 2 жылда шамамен 150 мың мұғалім арнайы курстан өтті. Қазіргі уақытта 73 мың педагог оқып жатыр. Жаңартылған мазмұн бойынша сабақ беретін 205 мың, 67% мұғалімнің жалақысы 30%-ға көбейді. Сонымен қатар педагогтарды жаңа аттестациялау системасы енгізілді. Аттестациялауға 60 мыңға жуық мұғалімдер қатысып, олардың ішінен 36 мыңнан астам аттестациядан өтті. Ол 63% құрайды. Ал еліміз бойынша биылғы ұлттық бірыңғай тестілеуден ең жоғары 140 балл жинаған Шиара Құдайбергенова Сүлеймен Демирел атындағы университеттің тәлімгері атанды. Ол оқуға түстім деп тоқмейілсіме ізден үстінде. Өйткені оны алда үлкен өмір шексіз ғылым майданы күтіп тұр. Сондықтан білімпаз ағылшын тілін оқып жүр. Мақсаты білімін толықтырып еліміздің дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылу үшін қызмет ету. Арман Асқақ бойжеткеннің тынымсыз тірлігі туралы алматылық тілшіміз Нұрлан Асқарұлы айтады. Шиара Құдайбергенова Алматыдағы Қожа Ахмет Яссауи атындағы нөмірі 123 мектеп гимназиясының түлегі. Ұлттық бірыңғай тестілеуге 9-шы сыныптан бастап тыңғылықты дайындалған. 2 жылғы төккен тері еш кетпеді. Өзіне сенген адамдардың үмітін ақтап мемлекеттік грантқа ие болды. 140 алу мен үшін ол мақсат болды ең бастысы. Неге мен 140-ты алмаймын? Неге алмасқа деген өзіме бір мақсат қойдым ең бастысы. Және де сол мақсатыма жеттім. Ол әрине еңбектің арқасы, өзіңе сене білгеннің арқасы, өзіңе мақсат қоя білгеннің арқасы деп білемін. Және де менің ата-анама, ұстаздарыма алғысымды білдіремін. Қаржы саласының көптеген термині ағылшын тілінде, сондықтан Шиара Әбдірахымқызы болдым, толдым демей ағылшын тілін оқып, білімін тереңдетіп жатыр. Өйткені осы саладағы кітаптарды қазақшаға аударып, бизнестің тілін қазақша сөйлетуді мақсат еткен. Негізі ОБТ тапсырған балалар, қазір ОБТ-ларын тапсырып алып, енді босап қалды ғой, босап демалып жатыр барлығы. Бірақ Шиара негізі енді ақылды қыз болғаннан кейін, 140 жинағаннан кейін ол өзінің алдында не күтіп тұрғанын біледі ғой. Қазірден бастап бізде сол ағылшын тілін біраз көтеру мақсатында уровень деп айтады, жаңағыдай деңгей ағылшын тілін көтеріп бізбен жұмыс істеп жатыр. Құштарлығы бұрын мысалы 10% болса, қазір уже 100% өте қатты тілге деген құштарлығы бар. Демалу жалқаудың ісі деп білетін бойжеткен білім игеруді күнделікті жұмысына айналдырған, себебі ол өмірі мен тіршілігін басқаша елестете алмайды. Назарбаев университетіне түсу ол арман болатын, бірақ мен оның емтиханына кешігіп қалған себебіммен тапсыра алмай қалдым. Және де Назарбаев университетіне ұлттық бірыңғай тестілеудің жарамайды екен, сол себепті қабылдаған жоқ. Бірақ әрине мақсат болып қалады. Магистратураны мүмкін сол жақта оқимын деген өзіме бір арман қойып отырмын. Сүлеймен Демирел атындағы университет қаржыгерлерге берілетін халықаралық 14 сертификаттың 9-ын береді. Сондықтан Шиара осы білім ордасын таңдаған. Алайда бұл сертификаттарға қол жеткізіп, білікті маман атану үшін тынымсыз ізденіс керек. Ғалымдардың зерттеуі бойынша ерте тұрып оқу мидың қабілетінің артуына ықпал етеді. Сол үшін білімпаз таңғы 4-те тұрып сабақ оқып, өзінің биік мақсаты мен асқақ арманы үшін аянбай тер төгеді. Нұрлан Асқарұлы, Ерболат Қуанышев, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қазақстан халқы ассамблеясы мен адам құқықтары жөніндегі уәкілі арасында ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Құжатта қоғамдық келісім мен ұлттық бірлікті нығайту мәселесі қарастырылған. 100-ден аса түрлі ұлт тұратын Қазақстанда тұрақтылық пен этникаралық келісімді сақтау бойынша айтарлықтай күш салынып келеді. Бұл орайда еліміз 1998 жылы нәсілдік кемсітушіліктің барлық нысандарын жою туралы халықаралық конвенциясына қосылған болатын. Дегенмен елдегі ұлтаралық қатынасты жаңаша нығайту алдағы қарым қатынасты бұрынғысынан да жақсарта түспек. Халықаралық қауымдастық та Қазақстандағы жалпыұлттық бірліктің әмбебап моделін жоғары бағалап отыр. Глава государства в своих программных документах
Мемлекет басшысы өзінің бағдарламалық құжаттарында барлық жетістіктердің негізі азаматтық бейбітшілік пен жалпыұлттық келісім екенін үнемі айтып келеді. Атап айтқанда, бүгінгі қол қойылған құжат атқарылып жатқан шараларға сәйкес орындалады. Халықаралық тұрғыдан алып қарасақ, Қазақстан халқы ассамблеясы бірегей құрылым болып отыр. Сондықтан бұл бағытта қарым-қатынастар өте пайдалы болады деп санаймын. Күрең берет егерлер анықталды. Ақтөбеде ұлттық ұланның 66-55 әскери бөлімде қарасты Ақжар оқу жаттығы орталығында сайысқа үміткерлердің біліктілік сынағы өтті. Оған еліміздің әр аймағынан барған Бүркіт арнайы мақсаттағы бөлімшесінің әскери қызметшілері қатысты. Мұндай сынақ түрі жыл сайын еліміздің әр аймағына өткізіледі. Негізгі мақсат лаңкестіктің жолын кесу, қоғам мен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету міндеті кіретін Бүркіт арнайы жасағы мүшелерінің дайындығын шыңдау. Жалпы бөлімше құрамда барлық талапқа сай келетін офицерлер мен келісімшарт негізіндегі әскерилер қызмет етіп жатыр. Ал ерлік пен кәсіби шеберліктің нышанын білдіретін күрең беретті иелену әр сарбаз үшін үлкен жетістік. Жерде шетелдерде мынау үш жыл оқу жаттығуында алған дәрістерін, білімдерін, өнерлерін осы сынақта олар дәлелдейді. Өтетіндер өтеді, өтпейтіндері келесі жылға үміткер болады. Келесі ақпарат кешкі 8-де болады. Көріңіздер, ал біздің әзірге айтарымыз осы. Аман, сау болыңыздар.